24 кезе телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен, Алтынай Нөгербек. Сәлеметсіздерме. Алдағы 5 минут аралықта мен және менің артистерім сіздерді мәдени өмірдегі басты жаңалықтармен таныстыратын боламыз. Дастанды балалар мәселесіне қоғамның назарын аудару мақсатында елордамызда «Тәрбие тағдырың» атты спектаклі өтті. Тәрбие тағдырың спектаклінің басты тақырыбы мен сюжеті бүгінгі таңда біздің қоғамдағы етек алған мәселе жайлы еріксізді ойландырады. Міне бүгінгі осы қойылымның да көріністің өмірден алынған қисаның қойылуы осы бір кейіпкердің Айгерімнің өкініші деген осы кейіпкердің уақиғасымен болып отыр осы қойылым. Мираса қайырымдылық қорының бастары негізгі мақсаты халқының аз қамтамасыз етілген қабатына қайырымдылық көмек беріп, қолдау болып табылады. Басшылық жалғыз басты аналарға балаларын өсіріп, жетілдіруге және қажетті құжаттарын дайындауға ақшалай қаржы бөліп отыр. Қоғамда тастанды бала болмауға бір жастардың алдын алу бағытында осы қойылым қойылып отыр. Бұның қойылымын сценарийін өзім жаздым. Яғни осы біздің режиссеріміз бар. Сол актерларымыз Қуыршақ театрынан және де басқа да жас өспірім балалар осыны қояйын деп жатыр бүгінгі тұсаукесері. Басы қаһарманның жан жегідей жеуіне әлі дүниеге есігін ашпаған сәби монологы әсер етеді. Осыдан кейін жас ана жүрегі сәбиді туып, тәрбиелеуге шешім қабылдайды. Жалғыз басты ана бөтеннің көзіне, ауыртпашылықтарға қарамастан барлық қиындықтарға төтеп береді. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыздар. Моман Нью-Йоркты қазіргі заман өнері мұражайының жаңа маусымын америкалық жаңашыл архитектор Фрэнк Ллойд Райттың ірі көрмесін басталып отыр. Оның суреттері, фильмдері мен кең ауқымды архитектуралық пішіндері көбінесе Нью-Йоркте бірінен соң бірі зәулім ғимараттар тұрғызылып жатқан 1920-1930 жылдарына тән. Фрэнк Ллойд Райт ақш тарихындағы алып архитектор және 20-шы ғасыр архитектураның культтік фигуралардың бірі. Өзінің 70 жылдан астам шығармашылық жолында ол заманауи архитектураның дамуына ең көп үлес қосқан. Архитектор бүтіндік, яғни адам мен табиғат қоршаған ортаның ажырамас бөлігі ретінде органикалық архитектура қағидасын дамытқан. Ғасырдың алғашқы 10 жылдығында Райт 100-ден астам үй салған. Алайда сол кезде америкалық архитектураның дамуына үлкен әсер етпеген еді. Ал Еуропада Райтты архитектурадағы заманауи бағытына жататын архитекторлар ұрпағы деп жоғары баға берді. 1920 жылдардың орта тұсында Райттың шығармашылығы өз шыңына жеткенде еді. Ол жеке өміріндегі ауыр кезеңді бастан өткеріп, ауыз түйіп айтарлық тапсырыстарда түспеген болатын. Тек жаңа еуропалық архитектурасы Америкаға әсер етуі арта бастағасын, Райт туындыларына да қайта қызығушылық туа бастайды. 1930 жылдардың екінші жартысында оның шығармашылығының гүлденуі басталды. Америкалық газеттер мен баспа беттері Райтты барлық заманның ұлы архитекторы деп ұлықтай бастады. Райт өмірінің соңында тұрғын үй кешендерінің қалыптасып кеткен тік бұрышты пішінен алғашқылардың бірі болып алшақтайды. Аталмыш бұл экспозиция келушілер назарына үстіміздегі жылдың 1 маусымына дейін ұсынылмақ. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.